Жыл сайын жаз айында парламент депутаттары әр аймаққа іссапарға шығып, халықпен кездеседі. Олардың ұсыныс пікірлерін тыңдайды. Жылдағы дәстүрге сай, биылда Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Юлия Кучинская өңірімізге арнайы келді. Жұмыс сапары аясында депутат ең алдымен Горняк орталық мәдениет сарайында Степногорск қалалық мәслихатындағы Нұр Отан партиясының депутаттық фракциясымен кездесті. Оның барысында Нұр Отан партиясының сайлауалды бағдарламасын іске асыру жөніндегі жол картасы индикаторларының орындалуы кеңінен талқыланып ақпараттар тыңдалды. В сфере промышленности и малого среднего бизнеса. Шағын және орта бизнестің өнеркәсіп саласындағы қала қыраушы кәсіпорындармен шарт жасалды. Бұл салада ағымдағы жылдың 5 айында ауыл шаруашылығы өндірушілермен және тұрмысқа қажет өнімдерді жеткізушілермен 25 меморандумға қол қойылды. Сондай-ақ бизнес бастау бағдарламасы аясында 76 адам арнайы оқуға жіберілді. Әлеуметтік қорғау саласында 400-ден астам жұмыс орындары құрылды, деді баяндамашы. Сапар жалғасында Юлия Кучинская бастаған бір топ меймандар өңіріміздегі ірі кәсіпорындардың бірі Таукен химия комбинатында болып, ондағы жұмысшылармен кездесті. Оның барысына жиылған қауым келген қонақтарға өздерінің сауалдары мен пікірлерін жолдап, толымды жауап алуға мүмкіндік алды. Арнайы сапар соңында 35-17 әскери бөлімінде назарға алынды. Мұнда меймандар сарбаздардың тыныс-тіршілігімен танысып, казарманы, спорт қалашығын, асхана мен әскери бөлімнің автопаркын аралады. Мұнмен бірге жауынгерлердің кәсіби дайындығы, құрамдағы оқыту және тәрбие жұмыстарымен ұлттық ұлан сарбаздардың өздеріне жүктелген қызметтік әскери міндеттерін қалай орындайтыны да бақыланды.